Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu yeni bir şehirde hayat. Яғни жаңа бір қаладағы өмір. Yeni bir şehirde hayat. Yeni kelimeler. Gelirken, келген кезде, evdeyken, үйде болған кезде, gitmişken, кеткен кезде, konuşuyorken, сөйлесіп жатқан кезде, çıkacakken, шығайын деп жатқан кезде, gençken, жас кезде, çocukken, бала кезде. Okula gelirken arkadaşımı gördüm. Мектепке келе жатқанда достымды көрдім. Kahvaltımı evdeyken yaptım. Таңғы асымды үйде болған кезде жасадым. Яғни таңғы асымды іштім дейді. Kahvaltı yaptım, я, таңғы ас іштім. Kantine gitmişken bana bir çay al. Кантинге барған кезде маған бір шай ал. Müdür bey konuşuyorken sekreter içeri girdi. Директор мырза сөйлеп жатқан кезде секретарша ішке кірді. Tam evden çıkacakken telefonum çaldı. Дәл үйден шығып жатқан кезде телефоным шырылдады дейді. Ayla hanım gençken çok güzelmiş. Айла ханым жас кезінде өте әдемі болыпты. Biz çocukken her gün parkta oynuyorduk. Біз бала кезімізде күніге паркта ойнайтынбыз дейді. Яғни осындай бүгін осы тақырыпқа байланысты yeni kelimeler. Енді okuma parçası. İçimdeki Türkiye'm, яғни ішімдегі Түркиям дейді. Uçak İstanbul'a yaklaşıyor. Ұшақ Стамбулға жақындап келе жатыр. Tarih 4 Aralık 1990 Delhi'den sonra karşımıza bambaşka bir şehir çıktı. Күн 4 желтоқсан 1990 жыл. Делидан кейін қарсы алдымда мүлдем басқа бір қала шықты. Temiz sokaklar, muhteşem deniz havası, tarihi binalar ve modern binalar. İstanbul, burası benim yeni yuvam. Таза көшелер, керемет теңіз ауасы, тарихи ғимараттар және заманауи ғимараттар. Истанбул, бұл жер менің жаңа үйім дейді. İstanbul'daki ilk günümde binaların birbirine yapışık hali dikkatimi çekti. Стамбулдағы алғашқы күнімде ғимараттардың бір-біріне жақын тұрғаны менің назарымды аудартты. Farklı tarzlardaki tarihi ve modern binalar iç içeydi ve renk uyumundan uzaktı. Әртүрлі тарз деген әртүрлі өздерінің стильдағы дейді, яғни әртүрлі стильдардағы тарихи және заманауи ғимараттар бір-біріне жақын етін және де түс сәйкестігінен бір-бірінен ұзақ етін, яғни түстері сәйкес емес. Bunu çok yadırgadım, бұған өте таң қалдым дейді, яғни маған біртүрлі келді бұл дейді. Ezan sesini hayatımda ilk kez Türkiye'de duydum. Азан даусын өмірімде алғаш рет Түркияда естідім. İçeriğini, anlamını ve fonksiyonunu bilmiyordum ama o ses büyüleyiciydi. Ішіндегісін, мағынасын және де функциясын білмейтінмін, бірақ ол дыбыс өте әсер ететін дейді адамға, сиқыры бар сияқты. Dinlerken çok heyecanlandım. Тыңдаған кезде өте қатты әсер алдым. Türkiye'de pazarı ilk kez Beyoğlu civarında gördüm. Түркияда базарды алғаш рет Бейоğlu маңайында көрдім дейді. Çok büyük, kalabalık ve gürültülüydü. Өте үлкен, адам көп жиналған және де шумный етін дейді. Bu kalabalığı görüp buradaki halk çok zengin diye düşündüm. Осынша адам көп екенін көріп, бұл жердің халқы өте бай деп ойладым. Çok sonra anladım ki buradaki pazar yerleri ucuzluğu için tercih ediyordu. Одан кейін түсіндім дейді. Бұл жердегі базардың жерлері арзан болған үшін таңдалынады екен. Tüm ailemle birlikte ilk akşam yemeğinde belki bir kelime anlayabilirim diye dikkatle bekliyordum. Бүкіл отбасымызбен бірге алғашқы кешкі асымда мүмкін бірдеңке түсініп қалармын деп бүкіл назарымды аударып күтіп тұрдым дейді. Nihayet o kelimeyi buldum. Ben kelimesini çok sık kullanıyorlardı. Соңында ол сөзді таптым. Ben деген деген сөзді өте көп қолданатын дейді. Bu kelime өзбекше мен kelimesine benziyordu. Бұл сөз өзбекшедегі мен сөзіне ұқсайтын. Fakat garip bir durum vardı. Ailedeki herkes men yerine ben diyordu. Бірақ өзгеше бір жағдай барды. Отбасыдағы барлығы мен дегеннің орнына ben деп айтатын дейді. Bu da kendi kendime zavallıların hepsi grip olmuş, hiçbiri men diyemiyorlar diye düşündüm. Одан кейін өз-өзіме бұл байқұстардың барлығы грипп болып қалған, ешқайсысы мен деп айта алмайды деп ойладым дейді. İşte Türkiye ve Türkiye serüvenim ben kelimesiyle başladı. Осылайша түрікше және де Түркиядағы саяхатым мен сөзімен басталды дейді. Günlük Türkçeyi yavaş yavaş öğreniyordum. Күнделікті түрікшені аздап-аздап үйрендім. Renk ve sayı isimleri bu dilin en temel kelimeleriydi. Яғни түс және де сан аттары бұл тілдің ең бастапқы сөздері етін. Başka bir dilde ilginç sebze adlarını tanıyordum. Басқа тілдерде қызықты көкөніс аттарын білетінмін. Yer elması ve pırasının tadını hiç sevmedim. Жер алмасын және де сарымсақтың дәмін мүлдем ұнатпадым. Yemek adının ve yemek fiilinin anlamlarını öğrendim. Yemek деген яғни зат есімнің және де yemek деген етістіктің екеуінің мағыналарын түсіндім дейді. Ikisi de aynı şekilde söyleniyordu. Екеуі де бірдей болып дыбысталып айтылатын. Böylece yemek yemek gibi garip bir ifadeyle tanıştım. Осылайша тамақ жеу, яғни yemek yemek деген өте қызық бір сөзбен таныстым дейді. Bunları öğreniyordum ama uzun zaman hiç konuşamadım. Sustum. Бұларды үйрендім, бірақ ұзақ уақыт бойы мүлде сөйлей алмадым, үндемедім. Sonraları ise konuşmak için çok uğraştım. Одан кейін сөйлесу үшін өте көп күш жұмсадым. Bugün bu satırları Türkçe ile ve sevgiyle yazabiliyorum. Бүгін бұл жолдарды, яғни осы мәтіндегі жолдарды түрікшемен және де өте бір үлкен махаббатпен жаза аламын. Türkçeyi çok seviyorum ve artık 4 Aralık benim bayramımdır. Түрікшені өте қатты жақсы көремін және де бұдан кейін 4 желтоқсан менің мейрамым дейді.